Аймак жаңалықтары. Ақтөбе қаласына қарасты Ақжар ауылының тұрғындары іргеде орналасқан жарылғыш заттар сақтайтын қоймадан қауіптеніп отыр. Себебі оқыс оқиға бола қалса қашып та үлгермейміз дейді. Олар Арыс пен Жамбыл облысындағы қайғылы оқиғалар қайталанбауы үшін құзырлы органдардан көмек сұрайды. Жарылғыш заттар сақтайтын қойма бұл жерде өткен ғасырдың 60-шы жылдарынан бері бар. Айналасында жақындауға болмайды деген ескерту тақтайшалар әлі ілінулі тұр. Уақыт өте келе қала аумағы өсіп, қойманың іргесіне дейін тұрғын үйлер салынды. Жұрт алғашында мұндай нысанның аса қауіпті болатынын білмедік дейді. Қорқып отырмыз қазір. Үрейдеміз бәріміз. Арыста болған нәрсе, Таразда болған нәрсе ертең тағы қайталанып жүрсе, санымыз соғып қаламыз. Бүкіл балашаға бар. Мына жерде үлкен мектеп бар. 1000-1500 мектеп жағадан салынған. Ал соның бәріне қауіп төніп тұр. Бұған дейін ескі қоймаға әскери техникалардың анда-санда кіріп шыққанын көрдік дейді тұрғындар. Содан кейін алаңдай бастаған. Аумағы ат шаптырым нысанда айналып өтетін жұрт әрлі-берлі жүріп тұруымызға да кедергі болды дейді. Бұл деген бір капсула бұның егерде Құдай сақтатын асыла қойған жағдайда старый қарулар күні болып тұрған мысалға ана отардағыдай. Бұның бір капсулының өзі 20 килотоннаға тең мысалға. Онда боевой зарядтарды аулақ ұстау керек. Кемінде бұның боеприпас сақтайтын жерлер примерно елді мекен, хотя не только это фирма, ауылдық жерден 30 км жерде болу керек. Ал жауапты мекеме өкілдері бұл жерде қауіпті заттардың барын растады. Алайда қойма әскери емес, тау-кен өндірісіне арналған көрінеді. Өнеркәсіптік қауіпсіздік комитетінің өкілдері де бұған дейін нысанды басқа жерге көшіру туралы жауапты мекемелерге ұсыныс айтқан. Бірақ нәтиже жоқ. Бір жыл бұрын тексердік. Бәрі талапқа сай. Үш қойма болған, оның біреуі ғана қалды. Қазір 2,5 тоннадай зат бар. Ол мұнай бұрғылау үшін қолданылатын жарылғыш заттарға арналған. Құрамында тротил жоқ. Тұрғындарды бұл жауап қанағаттандырмады. Олар қауіпті аумақта қараусыз қалған ескі ғимараттар ойын балаларына қатер төндіреді деп алаңдайды. Сондықтан қойманы біржола көшіруді талап етіп отыр. Мейірман Нұрманұлы, Еркебұлан Серікұлы, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден.